Эфирде базалық құндылықтар айдары, студияда Әлия Базарбайқызы, армысыздар. Алматы 2020. Бұл бағдарламаның мақсаты халықтың тұрмысы үшін қолайлы және бизнестің дамуына тартымды жағдайды қамтамасыз ету. Көпшіліктің көңілінен шығып үлгерген бағдарлама туралы бүгін біз студия қонақтарымен әңгіме құрсақ деп отырмыз. Оның басым бағыттарымен болашақ жайында ой бөлісетін мамандармен таныс болыңыздар. Алматы қалалық кәсіпкерлер палатасының маркетолог маманы Мақсат Серәлі және Ретрейт Алматы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Нұржан Әбілқайыров. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Мақсат, кәсіпкерлер үшін Алматы 2020 бағдарламасының рөлі қандай? Көкейдегі қандай түйткілді мәселелер шешеді деп ойлайсыз? Бұл Алматы Бәйбектің бастамасы бойынша, қала әкімінің бастамасы бойынша 2020 бағдарламасы құрылды. Бұл айта кетерлік жөн, бұл 2020 бағдарламасы басқа бағдарламадан ерекшелігі көп. Бірінші жағдай, бұл тікелей бағдарламаны құрастыру үшін осы Алматы қаласында тіркелінген Алматы ауданында нағыз таза салада жұмыс істейтін кәсіпкерлермен біріге отырып, солардың шағымдарын, қандай қиыншылықтары бар, солардың бәрін ескере отырып жасап отырған бағдарлама. Және бұл бағдарламаның басқа бағдарламадан айырмашылығы алға қойған мақсаттары айқын қойылған. Қанша инвестиция көлемі тартуы керек Алматыға, қанша жұмыс орны ашуы тиіс, және жұмыссыздықпен күресу қай деңгейде болуы керек. Және қай саладағы бағыттар бізге Алматы қаласында дамытуға ыңғайлы. Осы салалар, осындай бірнеше сала бар, сол бірнеше сала бойынша қазіргі таңда Алматы қаласының осы бағдарламасына еніп, осы саларды дамыту күштеліп жатыр. Өте қатты күштеліп жатыр. Бұл жаңа серпін береді. Өйткені қазіргі таңда біз елбасы айтып кетті. Жаңа өндіріс орындарын ашу керекпіз және Қазақстан өз-өзін қамтамасыз ететін мемлекеттердің қатарына кіру керек. Яғни өзіндік отандық тауармен. Осы бастамасы ретінде осы 2020 бағдарламасы Алматы қаласына үлкен септігін тигізеді және ары қарай даму үшін, шағын және орта бизнестің дамуы үшін кез келген жаңағы салада оңтайлы жүйе жасалынып отыр. Осыған байланысты енді кәсіпкеріміз Нұржанның пікірін білсек, Нұржан. Енді бұл бағдарлама туралы айта кететін болсақ, Бауыржан Қыдырәлі келгелі бері шындап келгенде де қала біршама өзгерістерге ұшырап жатыр. Әрине қуантарлық жағдай барлығы. Бүгінгі таңда ертең 10 желтоқсан күні бұл шара өз мәресіне жетіп, қол қойылып, мемлекетке, үкіметке былайша айтқанда бекітілуге жіберілуге тиіс бағдарлама болып отыр. Бұл жерде бүгін таңда 498 ұсыныс түсті қазіргі таңда, оның ішінде барлығы тек қана қаланы көркейту жағдайы, сол туралы кәсіпкерлер жағынан енді шамалы болса да салғырттық танытық па, көптеген былайша ұсыныстар берілмепті. Әрине біз ол бағдарламамен былайша танысып шықтық, бізге қажетті қазіргі таңда кәсіпкерлік саласын дамыту бойынша шетелдік көптеген дамыту модельдерін алып келіп жатыр. Ол модельдердің қаншалықты қазіргі таңда біздің менталитетке, экономикамызға сай келіп жұмыс істеп кетуін уақыт көрсетеді бойынша. Әрине бұл жаңа серпін алып келеді деп ойлаймын өзімше. И және де бір айта кетерлік жағдай, енді өзім қазір жергілікті басқару органымен көптеп жұмыс істеп жатырмын. Бірде бір рет халықта әлде күнге дейін білетін шығар, біздің акимият күнделікті сағат 10-11-ге дейін жұмыс істеген кездер болған емес. Былайша айтқанда Байбек Бауыржан Қыдырғалиұлының командасына былайша айтқанда үлкен сәттілік тілеймін. Былайша айтқанда біз кәсіпкерлер саласы бір жағалауда дамысақ па деген үміттеміз. Мақсат, 2014 жылдың қорытындысы бойынша біздің Алматы қаласының 2011-2015 жылдарға арналған даму бағдарламасы негізгі мақсатты көрсеткіштерге жете алмаған. 2013 жылы даму көрсеткіші жоғары болса, 2014-те керісінше төмендеп кеткен. Оған сіздің ойыңызша не себеп? Оған себеп сыртқы импорттық тауарлардың бәсекелестігінің көбеюі. Ол мынау біз кіріп отқан кедендік одақ бар, және мынау евразиялық одақ бар. Бұлар әрине міндетті түрде өзінің жаңағы ресейден тауарын көлемі көп келе бастады, және олардың өзіндік құны төмен болғандықтан мынау ішкі біздің көптеген шағын және орта бизнес иелері бұған бәсекелестікке төтеп бере алмады. Сондықтан кейбір позициялар бойынша біз төмендетіп алдық, беріп алдық. Негізгі
осыдан тіркелініп отыр. Одан кейін басқа біз қарайтын болсақ, осы тура 2014-2013 жылдан бастап, шағын және орта бизнесті дамытуға өте қатты бағыт бере бастады. Яғни ол уақыттарда ондай жеңілдіктер болған жоқ еді. Жаңағы шағын және орта бизнесті дамытуға несиелер, жеңілдетілген кредиттер болған жоқ еді. Қазіргі таңда біз білеміз, даму қоры арқылы көптеген кредиттер болып отыр. Және мынау шағын және орта бизнес ашусын алдағы уақытта ол уақытта кедергілер көп болады. Қазіргі сол кедергілердің барлығын алып тастады да, толыққанды шағын және орта бизнес ашуға барлық мүмкіншілік жасады. Ендігі тарапта бұл көрсеткіштер статистикалардан біз озуымыз керек, өсуіміз керек, өйткені қазіргі таңның өзінде кедендік бақылаулардың өзінде ең негізгі жаңағы тендерлерге қатысатын жағдайлар болатын кезде міндетті түрде ұлттық өндірушілерді қадағалайтын болады және ұлттық қай салада біз әлсізбіз, мысалы ауыл шаруашылығы болатын болса, жеңіл өнеркәсіп болатын болса, сол салаларда өте қатты дамуға қаражат бөліне бастайды. Өндірістің қай саласында біз әлсізбіз? Өндірістің бізде қазіргі таңда дамып тұрған ауыл шаруашылығы, жеңіл өнеркәсіп саласында бізде шағын кәсіпорындар бар. Бірақ жалпы алғанда республика көлемінде алатын болсақ, әлсіздеу болып табыламыз. Біздің ең негізгі мынау локомотив ретінде ауыл шаруашылығын алып қалуға болады және осы саланы дамыту үшін барлық жағдай жасалынып жатыр да, ақша бөлініп жатыр. Енді бұл ақшаның жаңа бұл проектілер бірден міндетті түрде өзінің жемісін бере қоймайды ғой. Өйткені жаңа өндіріс орны бар, техника алып келу бар, оны салу бар, оны жаңағы мамандарды дайындау процестері бар. Олардың бәрі белгілі бір уақыт алады да. Сондықтан бұл өзінің жемісін 2016-2017 жылдардан кейін бастап нақты өнімге біз бере берем. Нақты өнім шығару жетеді. Сол кезде біз әрине міндетті түрде бір оңтайлы жаңағы өзгерістер байқауымызға болады. Нұржан, сіздің оған алып қосарыңыз бар ма? Алдағы уақытта біздің бизнес жақсы нәтиже көрсетеді дегенге қаншалықты сенесіз сіз бизнес өкілі ретінде? Әрине, бүгінгі таңда мақсат айтпақшы, қазіргі таңда бәйтеректің өзінің көптеген даму бағдарламалары іске асырылып жатыр. Оның ішінде мына жеке кәсіпкерлердің ішінде шағын бизнеске көп енді көңіл бөлім бастады. Бұл соңғы 5 жылдықта болмаған жайттар. Ол жайттардың барлығы қазіргі таңда шындап келген кезде бұл өндіруші саласына аса көп мән берілген жоқ. Онда да мән берілсе де тек қана ауыр металлургия индустрия салаларына бөлінген ақшалардың қазір санын есептейтін болсақ триллиондаған теңгелерге кетеді. А шағын бизнеске көптеген бағдарларын болған жоқ, олардың құқықтары белгіленген жоқ. Құқықтар енді белгіленіп, шағын бизнесқа енді көшіп жатыр. Мына қазірна Бауыржан Қыдырғалиұлының кешегі соңғы біз жинап кәсіпкерлермен кездескен кездесінде мына соңғы модельдердің ішіндегі алып келіп жатырған модельдердің көптігі Европаның кез келген дамыған мемлекеттерінен үзінді ретінде алып келіп отыр. Оның ішінде шағын бизнестің даму бағдарламалары кездеседі. Ойланып қарайтын болсақ, мысалы өндіріс саласынан қай салада болмасын, біз бүкіл іштегі өндіруші саласы, оның ішінде мына жеңіл өнеркәсіп болсын, тамақ өнеркәсібі болсын, соның барлығы мына ішкі өндіріліп жатқан өнімнің 15-20% құрау керек. Барлық өнімнен, өндіріліп жатқан өнімнен. Ішкі жиынтық өнімнен ол кемі 60-80% жеткен кезде ғана біз дамыған мемлекеттердің қатарына қосыламыз. Әзіргі таңда аузы толтырылып айтарлықтай ешқандай мақтанарлық нәрсе жоқ. Алдағы уақытта нәтижелер бүгінгі көрсетіліп жатқан көмектердің барлығы осы қарқында жүріп мемлекеттің талаптары орындала бастаса, Мұхтар әуезовтің керемет бір сөзі бар, кез келген істі бастау үшін үш нәрседен бастау керек дейді. Оның біріншісі ниет, екіншісі күш және талап деп. Ниет кәсіпкерлерде бар, енді мына көмекті көргеннен кейін қазіргі таңда сезіне бастады. Сөйтіп қазіргі таңда даму қорларына өзінің бизнес балдарын жүгіріп жүрген талай жас кәсіпкерлерді білем. Өзім қазір көмектесіп жатырмын, 5 проектке көмектестім қазіргі таңда бизнес жобаларын талдап, оларды жаңа даму қорына жеткізу үшін. Солардың барлығы қазіргі таңда осы талаппен және мемлекеттік күшпен көмектесіп қазіргі таңда дүниежүзілік сауда ұйымына кіріп жатқан жағдайда қазір. Біз Евразиялық кеңістіктегі бәсекелестікке енді-енді төтеп бере алмай аяғымыздан көтеріліп келе жатқан кезде
дүниежүзүк саудо уюмуна кирип, олдагы алпауыттардын бәсекеге түшүү үчүн арине мамлекет жактан көмөк бөлүнсө, бул биз үлкен нәтижелерге жетебиз деп ойлойм. Нуржан, Алматы 2014 жылы жалпы республикалык сауда көрсөткүчүндө сауданын меншиктөө үлөсү боюнча биринчи орунду ээледи, ягъни 50%га жетип жыгылат. Ягъни бул дегенибиз өндүрүстөн көрө казыркы таңда сауда жасоо табысты деген сөз ба? Әрине, бізде Алматы қаласындағы бүкіл шағын бизнес, орта бизнестерді алып қалайтын болсақ, олардың орта шесеппен 70%-дайы бұл қызмет көрсету түрлері. Неке қазақстандық кәсіпкерлер өндіруші саласына қарай бет бұра қоймайтын, бірақ сауалмен ғана айтып түсіндіруге болады. Ол бұл өндір саласы ұзақ инвестицияны және ұзақ уақытты талдап қажет ететін сала. Себебі сен бұл салаға ақшаны салып, кемі 3 жылдың көлемінде сен таза пайдаға кенелу деген ойдан аулақ болуың қажет. Ал қызмет көрсету саласы ол, былайша айтқанда, барлық заманда дамыған, бірақ өндіруші саласы ол, былайша айтқанда, мемлекеттің экономикалық дамуына себепкер жалғыз былайша үлкен тезистердің біреуі. Жоқ, мәселен, сіз неге саудан таңдамадыңыз? Неге өндіру саласын? Әрине, менде қазір алдыңғы бағдарламада айтып кеткендей, өндіру саласы бізде жүк көліктерін қайтан өңдеп береміз жаңалап. Қытай және Ресей Федерациясынан мен дөңгелекті алып келіп, үстіне кішкентай ғана пайыз қосып сататын болсам, менде бір аптаның көлемінде қолымда қомақты қаржы таза пайда болады. Бүгінгі таңда енді былайша айтқанда, менің таңдағаным Қазақстанда қазақ кәсіпкерлерінің қолынан да бір нәрсе келетін дәлелдеу. Былайша айтқанда, мен ешкімге дәлелдегім келмеді, мен өзім дәлелдегім келмеді. Бірақ болашақта табысты болатын өзіңіз сенесіз ғой? Әрине сенем, әрине сенем. Себебі кез келген кәсіпкер болашақтағы барлық бизнес жобаларын талдап, оның нәтижесіне сенімді болатын болса, былайша айтқанда, оң нәтиже шығады деген ойдамын. Мақсат, бағдарламада шағын және орта кәсіпкерлікті қарқынды дамытуға ерекше назар аударылады. Кәсіпкерлердің мүдделерін қорғау үшін бизнес омбудсмен институтын нығайту қарастырылыпты. Бұндай институт қазір бізде бар ма? Әрине, бізде бар. Бірінші жағдайда қазір тұрғанда кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау үшін ұлттық кәсіпкерлер палатасында да бізге келіп, біз және олардың құқықтарын қорғаймыз. Бірінші жағдай. Екінші жағдай, бізде қазір тұрғанда кәсіпкерлердің көбісі ақпараттандырылмаған. Яғни қазір тұрғанда біздің арнайы осы кәсіпкерлерді қолдау үшін кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы ашылған болатын. Бұл Ленин Жолдасбековтің қиылысында орналасқан. Сол жерде 8 қызмет түрі бойынша тегін қызмет түрін алуға болады. Ол жаңағы қарапайым ғана, мысалы, адам кәсіп ашқысы келді, мысалы, оған керек дүниені жаңа бизнес жобадан бастап, ары қарай қаржыландыруға дейін. Осы саланың ішінде енетін жаңағыдай мемлекеттік тендерлерге қатысу, юристтердің көмектері, бухгалтерлік отчеттерін жасау, осы қызметтің салаға 8 қызметтің түрін біз жинақтап, кәсіпкерлерге тегін қызметтің түрін көрсетеміз. Соңғы осы айта кетерлік бір ақ саланы айтайық, мысалы, мен өзім жеке бизнес жобалар жанында бизнес жобалар жасау және оларды ары қарай қаржыландыруға дейін, қаржыланды процесіне дейін жеткізуге дейін көмек береміз. Осы соңғы бір жылдың ішінде бізге 1800-ден жуық астам, мысалы, проектілер дайындалды. Оның барлығы нені айтады? Оның барлығы, яғни, әлде де аз, бірінші жағдай. Екінші жағдай, көптеген кәсіпкерлер әлі толыққанды ақпараттандырылмаған. Және үшінші жағдай, бұл 1800 проектінің кем дегенде жартысынан көбісі өзінің қаржыландыру процестерінен жүзеге асады. Яғни осындай қызмет түрлері. Енді кәсіпкерлердің тікелей құқықтарын қорғау мәселесіне келетін болсақ, бұл жерде әрине кез келген қандай құқықтың түрімен кездесті. Мысалы, жемқорлық па, немесе жаңағыдай оның құқық жаңағы басқа да органдар қысым көрсетіп отыр ма, осындай кез келген шарт түрлерімен, енді заңдық, мысалы, мемлекеттік органдар болсын, немесе мемлекеттік емес органдар болсын, солардан қысым шағым түсетін жағдайда біздің жаңа ұлттық кәсіпкерлер палатасына келіп, біз толыққанды оларға жаңағы керектесеңіздер адвокатқа дейін, мысалы, көмектесеміз. Бұл бизнес омбудсмендер институты кәсіпкерлер палатасының аясында кәсіпкерлер аясында құрылып отыр. Қызметтің түрлері де бар. Әрине, жеке меншік омбудсмен институттары бар және халықаралық ұйымдар бар. Бірақ көбісі қазіргі таңда бұл міндетті түрде жаңағы ұлттық кәсіпкерлер палатасына келуі тиіс. Өйткені ұлттық кәсіпкерлер бұл ұлттық және өзіміздің ішімізде енген барлық кәсіпкерлерді қолдауға әрқашан дайын. Өзіңіз айтып кеттік, бізде
бизнес жобаларды жасауға тегін көмектесеміз деп. Солардың арасында бағдарламада ескертілген инновациялық бизнесті дамытуға барынша күш салуымыз керек деген. Осындай жобалар кездесті ма? Әрине кездесті. Мысалы, инновация деген ұғымның өзін бізде халық дұрыс түсінбейді. Инновациялық жоба деген өзін, мысалы, әлемде жоқ нәрсе деп ойлайды да. Әлемде жоқ, ол емес. Инновация дегеніміз ол жергілікті тұрғын. Мысалы, Алматы қаласы, немесе жаңа ауыл аймақта. Егер де ол белгілі бір аумақта жоқ болатын болса, ол инновация болып саналынады. Мысалы, там Тараз қаласында, Жамбыл қаласында, мысалы, жеңіл өнеркәсіп, мысалы, каучук өңдеу болмауы мүмкін да. Егер де сол жаққа каучук өңдеу проектісін ұсынатын болса, ол инновация болып саналынады. Өйткені ол сол аймақта жоқ. Бірінші осы жағдай. Одан кейін өзім жеке тарапына келетін болсақ, инновациялық жобалар кездеседі. Әрине, бұларды қаржыландыру да керек. Инновациялық жобалардың бір кемшілігі, бұларда маман жинау өте ұзақ кетеді. Одан кейін шетелден алып келетін ең негізгі мынау өндіріс құралдары, олар қымбатқа түседі. Егер де сол жаңағы кәсіпкер өзінің қаражатын көтере алатын болса, біз жаңа проектіні көмектесеміз жасауға, тағысын тағысын. Ал егер де қаражат жетпейтін болса, біз мынау даму қорлары арқылы оларды қаржыландыру процестеріне. Мысалы, даму қорларының өзінің арнайы кәсіпкерлерді қолдауға бағдарламалары бар. Сол бағдарламаларға сәйкесінше екінші деңгейлі банктерге біз бизнес жобалар жасаймыз. Және екінші деңгейлі банктер оларды қаржыландырады. Қаржыландырғаннан кейін жаңағы өзіміз жаңа даму қорының белгіленген өзінің кепілдік субсидиялық ставкалары бар, соларды толтырады да, ары қарай қаржы алып жатады. Тікелей осы, мысалы, бұл жерде әлі былай ғой, қазіргі таңда кәсіп өзінің ойы бар адамға, кәсіп ашамын дейтін болса, мемлекет барлық жағдайды жасалған. Ол заңнамаға қорғаудан бастап, мысалы, ұлттық кәсіпкерлер палатасы ол қаржылық емес көмек көрсетеді. Жаңағы қорғау, олардың бизнес жобаларын ұйымдастыру, қызметтің түрлерін тегін көрсету. Бірақ қазіргідей дағдарыс уақытында бизнес ашудан көптеген кәсіпкерлер қорқып жатады. Сіздің ойыңыз қандай? Жоқ, дағдарыстың уақытында ең ыңғайлы уақыт бизнес ашу. Өйткені барлық жаңа бәсекелестіктер төмен бірінші жағдай. Одан кейін барлық құрал жабдықтар сатып алатын дүниелер, олар арзан. Және ішкі нарықта мемлекеттік қолдаулар күшті. Дағдарыстың уақытында, мысалы, біз 90-95-93 жылға дейін асқан ірі кәсіпкерлер, шағын кәсіпкерлер, қазіргі ірі кәсіпорындарға айналып кеткен. Яғни енді біздің осы уақытта, мысалы, алғашқы 3-4 жылда дағдарыстың уақытын ашқан кәсіпорындар, олар неге? Олар жаңағы былай айтады ғой, кірпіш күйген сайын қатты болады ғой, темір соққан сайын. Мына дағдарыстың уақытында әбден жаңағы нарықтық жүйенің құралдарын, нарықтық жүйенің жаңағы жағдайларына сініп, пісіп өскен жас кәсіпкер болашақта кейін дағдарыстан кейін қарқынды дами бастайды. Ал жаңағыдай қарқынды экономикалық жағдай толық жасалған уақытта дағдарысқа келіп ұшырап, қиыншылықтар туындайды да. Сондықтан қазір дағдарыстың уақытын ашқан өте тиімді және бар мүмкіншілік бар. Біз және статистиканы өзін қарайтын болсақ, қазақстанда әлі осы шағын және орта бизнестің кезінде орта тап өкілдері өте көп жаңағы бизнес жобаларға тапсырыс береді. Орта тап өкілдерде отырғанымыз, мысалы, отбасында 2-3 адам болатын болса, мысалы, әйелі немесе күйеуі етік тіге алатын болса, немесе жаңағы киім тоқи алатын болса, сол кісілер көбісі қаражат алып өздерінің шағын бизнестерін ашып жатыр. Жаңағы ателье болсын, немесе жаңағы еттік тоқу өнеркәсібі болсын, сондай кішкентай жобалардан басталып жатыр. Бұл жерде дағдарыстың уақытында әрине үлкен жаңағы проекттің біз айтып жатқан жоқпыз, миллиардтаған долларға қаражат ететін. Әрине оларға жаңағы кепілдеме керек, оларға жаңағы арнайы бағдарлама керек. Ал бірақ мына орта тап өкілдеріне біз қазіргі таңда шағын және орта бизнеске ену үшін, ашу үшін толыққанды жағдай жасалынып отыр. Нұржан, өзіңіздің кәсібіңізді одан әрі кеңейту дағдарыс уақытын пайдаланып, сондай ойыңыз бар ма, мақсатыңыз, жоспарыңыз? Жоспар әрине бар. Бүгінгі таңда біздің кәсіпорын, былайша айтқанда, шығарып жатқан тауарымыз өте үлкен сұранысқа ие болып жатыр. Бірақ бізді толғандыратын бірақ жайтымыз бар, ол біздің айналымдық капиталдың өте азаюы. Бұл жаңа мақсат айта кетті, былтырына Ресей нарығындағы Ресей тауарлары біздің нарыққа өте төмен өзіндік құнымен кірген кезде біз бәсекеге төтеп бере алмай қалдық. Дәтеке төтеп бере алмай көптеген кәсіпорындар былайша айтқанда банкротқа кеткенін өз көзіммен көрдім. Сол кезде айналымдық капитал өте жоғарып қалды бізде. Қазіргі таңда осындай қазір дағдарысқа ұшырап, бірақ тауарлар ең сұранысқа еніп отқан кәсіпорындарға мемлекет тарапынан, қала басшылығы тарапынан бізге бір арнайы программа ашылып,
екінші деңгейдегі балық банктер арқылы болсын, жәндегі дамудың кепілдемесімен болсын, айналымдыққа толтырып беретін бір жобалар, бағдарламалар жасаса екен деген. Бұл сұранысын біз хаттама толтырып, жергілікті басқару органына жазып жердік, оны жауап жоқ. Бұл сияқты қазірдің қиында қыстау кезеңде енді көтеріліп қалған кәсіпорындар өте көп, соларға да көмектер болса. Мемлекеттің қолдауына зәру болып отырған дейсі. Бағдарламада салық және кедендік рәсімдерді оңтайландыру, кедендік ставкалар санын қысқарту көзделіп отыр. Алматы 2020 бағдарламасында. Бұл орайда қазіргі таңда негіз қиындықтар бар ма? Енді қазіргі таңда былайша айтқанда бюджетіміздің қалтасы өте жұқарып, кәсіпкерлер болсын, Қазақстан кез келген азаматының әрқайсымыздың қалтамызға былайша айтқанда ауыр салмақ түсіру, былайша айтқанда бұл салық, фискалды органдардың былайша айтқанда жұмысы көптеп жүріп жатыр. Әрине, президентіміздің соңғы жолдауында кәсіпкерлерге бір көмек ретінде келесі алдағы салық заңнамасындағы проектілерде келесі жылы көбейтілетін салықтың мөлшерлемесін 2020 жылға дейін тоқтата тұру көзделініп отыр. Әрине, мына қиын қыстау кезеңде 4-5 жылдың көлемінде ол бізге үлкен көмек. Былайша айтқанда, енді тауарымыз нарыққа шығып, өзіндік орнын иеленіп, сұранысқа ие болып жатқан кезде салық жағынан бізге салмақ түсетін болса, әрине көптеген кәсіпорындар былайша айтқанда ауыртпалықты сезіне бастайды. Мына кедендік рәсімдеу жағынан мына кешегі жолы индустрия инвестиция комитеті Pricewaterhouse компаниясымен бірлесе отырып жасаған өздерінің жобалары келесі жылдың бірінші қаңтарынан бастап күшіне енбек. Ол жерде инвесторлар болсын, және жеке кәсіпкерлер болсын, барлығының рәсімдеу жәндегі кедендік рәсімдеуде өзі бізде электрондық рәсімдеу 2005 жылдан бері жүзеге аспай келе жатқан бір жобалардың бірі. Ол 2005 жылы көптеген қаражатын жұмсап кедендік рәсімдеуді былайша айтқанда электрондық нұсқаға көшіру көзделген болатын. Бірақ содан бері бүгінгі таңда 8 жыл өтті, 8 жылдан бері енді қолға алына бастады. Себебі кез келген мысалы біздің инвесторларымыз болсын, сырттағы кедендік рәсімдеу және салық мөлшерлемесінің көптігі бұл біздің нарыққа кеп ақша салуды былайша айтқанда тоқтата тұратын, тежейтін басты кедергілердің бірі. Сол жағынан қазіргі таңда заңнама қарастырылды, жоба жасалынды. Бір терезе арқылы инвесторларға қазіргі таңда 363 рұқсатнама қағаз лицензияларды алуға мүмкіндігі пайда болды. Және де жеке кәсіпкерлердің қазіргі таңда 23-28-ге дейін көптеген рұқсатнама қағаз алулары сол бір терезе арқылы жүзеге асырылатын болып жатыр. Келесі әрине қуантарлық жағдай. Бұған байланысты мақсат өзіңіздің алып қосарыңыз бар ма? Әрине, қазіргінің өзінде мысалы біз өзі жеке кәсіпкерлерді қолдау орталығын ашқанда осы принципті ұстанып отырық. Яғни кәсіпкер өзіне керекті қызметтің түрінің барлығын бір жерден ала алады. Және ол жерде жаңағы өзіміздің халыққа қызмет көрсету орталығын өкілінде отырғызып қойдық мысалы, және даму бірлігі барлығы. Яғни кәсіпкер өзі бір келгенде барлық сұрақтардан сол жерден жауап беріп алып кететіндей. Одан кейін өзіміз білесіз, мысалы Нұржанда біздің қызметтерімізді қолданып тұрады, мысалы ұлттық өнім стандарт сертификациясын алуға мысалы өз баршамызға көмек береміз, және мынау инвестициялық жобаларға қаржыландыру мәселесіне дейін. Енді бір терезе жүйесі бұл Еуропа мемлекеттерінен алынып отырған жүйенің бірі болып табылады. Бұл өзінің нәтижесін беріп жатыр. Және бұл алғашқы уақытта негізгі мемлекеттік жүйенің барын көздеген нүктесі сол. Яғни бұл жерде жаңағы жеке кәсіпкердің барлық жаңағы көкейінде жүрген сұрақтарға жауап беретін орталық, және оны қағазбен бір баяғыда қалай еді, бір ұйымнан екінші ұйымға жүру, ол ұйымды
күтіп тұру сондай процестер көп болатын да. Қазіргі таңда бар электронды, электронды 2 сағаттың ішінде жауап беру керек, 2 сағаттың ішінде жауап бере алмаса, шағым түсіруге болады. Және ол 2 сағаттың ішінде жауап бермеген үшін, жаңа құзыретті орган өзі жауап береді. Не үшін жауап бермеген? Бұл арғы уақытта дамиды. Бұл менің ойымша қазіргі таңда дағдарыс уақытында ең керек жүйелердің бірі. Өйткені жаңағы айтып отырмын ғой, кез келген кәсіпкерге оны жағдайын жасауымыз керек. Және оның кез келген қызметінің түрі барлығы тегін түрде болу керек. Қазір кассалық фискалдық аппараттарды пайдалану арқылы салықтық есеп жүргізу тексерулерін қатаңдату көзделген бағдарламада. Осы тұрғыда қандай мәселелер қазір туындауда? Бұл мынау көлеңкелі экономиканың алдын алу мақсатында ғой. Өйткені қазіргі таңда көптеген жаңа қаражаттың сомасы теңге айналымы қалай жүріп жатыр, жаңа кәсіпорынның қандай құрал жабдықтар сатып алып жатыр, немесе жаңа осыған байланысты кәсіпкерлерден көптеген мәселелер туындап еді ғой. Сол мәселелер шешілді ма? Банктермен арадағы байланыс, солардың бізден белгілі бір көлемде ақша талап етіп отырады. Әр операция сайын белгілі бір пайыздар ұстап қалады деген сияқты. Олардың барлығы қазір төмендетіліп жатыр. Олардың барлығы келісім сөздер жүріп жатыр. Бұл жаңағы айтты ғой, елбасының бірінші жолдауында салық дағдарысының уақытында салықтың қосымша қызметтің түрлеріне біз салықтық нелерді алуымыз керек деді. Яғни жеке кәсіпкер болсын, жеке тұлға болсын, оларды салықпен біз қинамауымыз керек деді. Қазіргі таңда міндетті түрде қазір бұл кассовый аппараттың өзі шынымен де алып қарайтын болсақ, әлі бұл керек дүние. Өйткені әр нәрсе орында болу керек та. Ендігі келесі мәселе бұл жерде салықтың көлемі. Әрине біздің салықтың көлемі әлі де еуропалық мемлекеттермен салыстырғанда әлі жоғарырақ. Бұны әлі төмендету керек. Оны жаңағы ұсыныстар жолдамалар жасалынып жатыр. Ал жаңағы екінші деңгейлі банктердің жаңағы өздерінің банк операцияларын алып қарайтын болсақ, олар қазір шешілу барысында алдағы уақытта өзінің бір белгілі бір нәтижесін табады деген үміттеміз. Осылай да келер жағдай бар. Жаңа фискалдық аппараттарды қою бойынша енді ол ешкімге айтары жоқ, бар нәрсені айту керек. Мына кез келген базарды алып қарайтын болсақ, отырған кәсіпкерлердің 60%-ына ешқандай фискалдық касса аппараттары жоқ бүгінгі таңда. Әрине оларға салық төлемдерін 3% көлемінде жаңағы жеке кәсіпкер ретінде төлеу салмақ келтіру мүмкін. Бірақ мына халыққа бір айта кетерлік жағдай, мынау Европада әрбір азаматтың өзінің жауапкершілігі бар да. Мысалы кез келген трамвай троллейбусқа кірсең ешқандай кондукторды көрмейсің. Ол жерде кірдің де кондуктор емес, халыққа сен жол жүру билетіңді көрсетуің керек, немесе тұрған валидаторға бір ақша салуың керек. Егер сен оны салмасаң, істемесең, кез келген азамат сені қолынан жетектетіп валидаторып ақша салуын өтінеді ән жерде. Ол не туралы жауапкершілік? Ол жерден түскен ақшадан салық төленеді. Салық бюджетке түседі. Ол бюджеттен жаңа көрсетіліп жатқан бүгінгі тегін медициналық көмек, тегін білім сіздің балаларыңыздың барлығы сол ақшадан түсіп жатыр. Оны соң халық түсініп, қазіргі таңда сондай ортақ бір жауапкершілік десек, қала одан сайын көркейе береді. Осы жерде Нұржан тағы да бір толықтырып кетейін. Бізде мынау халықтың өзінің тұтынушы қабілетін, заңдылығын білмейді. Мысалы кез келген тауарды сатып алғаннан кейін сіз міндетті түрде сол тауардың чекін сұрауыңыз керексіз. Бізде чекті сұрамайды. Сатып алғанда кете береді. Мысалы қарапайым дүкенге кіргеннің өзінде ол чек не үшін? Ол чек сіз тура сол тауарды, тура сол штрих кодымен сол жерден сіз алдыңыз және 14 күн ішінде ұнамаса ол тауарды сіз оны қайтарып бере аласыз. Яғни осы негізгі мақсатында жасалу керек. Және біз тұтынушы кез келген дүкенге кез келген тауар сатып алатын кезде міндетті түрде жаңағы кәсіпкерден сатып отырған кәсіпорыннан кәсіпкерден болсын чек сұрауға құқығы бар. Және ол кәсіпкер чекті беруге міндетті. Бізде қазіргі таңда енді білесіздер ғой, тұтынушылар оны сұрамайды. Осыны кейін насихаттау керек және кез келген тауар айналысы тауар сатып алу процесінде чек беру міндетті. Қазір өздеріңіз білесіздер, Easy of Doing Business рейтингісінде еліміз 50-ші орында екен. Негізгі капиталға құйылатын шетел инвестициясының үлесін 50%-ға дейін көбейту көзделіпті осы бағдарламада. Жалпы қазір инвесторлардың біздің елімізге деген қызығушылық қандай жалпы? Жалпы инвесторлардың қазіргі таңда біз алып қарастыратын болсақ 2014 пен 2015 жылдың салыстырғанда 10 есе төмендеген инвестицияның көлемі. Оның төмендеуінің бірнеше себептері бар. Енді не үшін төмендеді деген сөз, ол жаңағы әлемдік қаржы дағдарысына байланысты бірінші жағдай. Екінші жағдай мынау бізде мемлекетте бүкіл
инвестиция келуге заңнамалык түрдө, кукуктук түрдө жагдай жасалынган да. Бирок Казакстан азыркы таңда инвестицияга өтө катты кызык эмес. Өйткөн жанагы ишке бизде тутунуу нарыгы өтө аз. 17 миллион халык турат, және 17 миллион халыкка товарды жеткизүү үчүн мисалы Алматыда бир завод сатты, завод сокту, ал бир өнүм чыгарды, ал өнүмдү жана түкпө-түкпүргө жеткизүү үчүн тагы да шыгынды өтө көп кажет этет. Жанагы Актоого жеткизүү үчүн, эмесе Ошымкентке жеткизүү үчүн деген сыяктуу логистикалык шыгындар өтө көбөйүп кетет. Сондуктан бизде азыр таңда инвестициянын көп көлөмү жанагы өндүрүш дегенде жана шикзат өндүрүшүнө көп көңүл бөлүнүп жатат. Жана мунай өнөркөсүбүнө, мунайдан жанагы азыр таңда биз билебиз, төртүнчү осы инвесторлордун акчасына Казахстанда 4-нче мунай өндүрүшү бензин чыгаратын завод мисалы жобасы караштырылып жатыр. Ал 2016-дан баштап жана жүрүү тийиз. Яны осындай ири көлөмдү көрүмдөр бизге кыйынчылык жок. Және мына ауыл шаруашылыгына бизге катты кыйынчылык жок. Ал мына жана технология өндүрүү саласына бизде арине ал жагынан биз сасыл. Мәселен, Нуржандын бизнесине айналымдык капиталга каражат жетпей отур. Ал мемлекет эмес, инвесторлор тарапынан мәселен, адам тартууга каражат тартууга бола ма? Каражат тартууга болот. Нуржан бул маселе менен бизге келген. Биз аны азыр таңда Нуржандын жобасы, проектиси ол инвестициялык бизде үйүм бар. Яны сол инвестиция менен айналысатын соектен 1-2 ұсыныс түстү. Қазіргінің өзінде Нұржанға, мысалы Нұржан өзі біледі, бір банктен және жеке кәсіп орындардан. Осындай жанағыдай жана Нұржан бұл жерде инвестицияны ары қарай, мысалы қазір таңда үлкен жүк көліктеріне арнап дөңгелек шығарады ғой. Нұржанның жобасы енді жеңіл өнеркәсіпке, жеңіл машинелерге, көліктерге жаңағы дөңгелек жасау. Бұл перспективасы өте қатты жоғары. Бул өйткөнү Алматынын өзүндө Нуржан өзү бизнесин билет, баарлык Алматынын өзүндө автоколук өтө көп. Эгерде биз осындай шын мененде жеңил дөңгөлөк чыгаратын болсак, отандык өндүрүштүн баасы міндетті түрдө төмөнүрөөк болот башка, мисалы Ресейден алып келинетин, Кытайдан, Европадан алып келинетин дөңгөлөктөргө салыштырганда, бул өтө кызыктуу проект. Өтө кызыктуу проект. Мен ойлойм, алдагы убакта Нуржандын осы жобасына инвестиция тартылат деген. Негизи бизде инвесторлорго барынча жагдай жасап жатырбыз. Ал бирок инвестор келген бетте бир терезе кагыйдасы менен кызмет ала ала ма? Арине бир кагыйдасы. Бул былай, азыр таңда инвесторлордун өздөрүнүн бир ортак портфели бар, инвестор жыйынтыгы. Бул инвесторлор жыйналат да, мисалы Алматы өнөрүндө кандай проекттер бар? Яны бир инвесторлор жыйналгандан кийин сол проекттер алдарына сунулат. Мисалы мындай жеңил өнөркөсүп бар, оор өнөркөсүп бар. Ол жеке инвестордун өзүнүн тандаган саласына байланыста. Мисалы инвестор айтуу мүмкүн, мен осы Алматы каласынан тамактандыруу отагын ачкым келет. Және осы салада кажетті инвестиция издеп жүргөн, немесе дайын кәсіпорын бар ма деген кезде біз жана жақсы жүйелі проектілерді ұсынамыз. Тура сол секілді алдында ауыр өнеркәсіппен айналысатын инвесторлар келді. Біз осы салаға ақша құюға дайынбыз деген секілді. Сол кезде біз Нұржанның проектілерін ұсындық. Бұл жерде жаңа инвесторлардың өзінің екі талаптар бар. Белгілі бір талаптарына келсе, онда Нұржан өзінің қаражатын алады. Енді келесі мәселе, бұл инвесторлар екі талапқа бөлінеді. Біздің ішкі нарықтағы инвесторлар және шетелден келген инвестор. Шетелден келетін инвесторларға егер де ақша келетін болса, олар қазіргі таңда біраз салықтың түрлерінен босатылған және кең көлемді ақша салу үшін жағдайлар жасалынған. Бұл жағынан шетелдіктен де ішкі нарықтағы инвесторлардан да бір алдында тұрған не жоқ, кедергі жоқ. Нұржан, енді бағдарламаға енгізілген үлкен бір тармақ дейміз ба, соның бірі бағыттардың бірі жемқорлықты жою мәселесі. Бұл көбіне мемлекеттік сатып алу, мемлекеттік қолдау алуда, осы талап қоюды айтарлықтай жақсарту және артық бөгеттерді жою жоспарлануда дейді соның аясында. Қазір бұл ретте қандай кедергілер бар, Нұржан, кәсіпкерлерге? Мен жемқорлық бұл енді өте өзекті мәселе. Былайша айтқанда дерт, ол дерттен құтылу үшін мысалы кезінде Гонконгтың басшысы Гонконг халықтық прокуратурасының басшысы, мен мына жерде атын жазып алайын шам жазып кеткен екен, бұл деген біз жемқорлықтан құтылу үшін орташа есеппен 40 жыл құрдық депті. 40 жылдың ішінде барлық іштегі заңнамаларды 12 рет реформаладық. Соның нәтижесінде ғана жеңдік депті. Мысалы, кез келген қазіргі таңда басқа мемлекеттердің реформаларын алып келетін болсақ,
Мысалы, бәрі жамандап атқан, мысалы, Михаил Саакашвилидің 5 жылдың көлемде бүкіл жемқорлықтарды жоқ қылып, Грузияны үлкен дамыған мемлекеттердің қатарына қосқаны, Сингапурдың басшысы бар, мысалы, қазіргі таңда Юмырза атын есі ұмытып отырмын. Юмырзаны айту бойынша 10 жылдың көлемінде кемі ол жемқорлықтан құтылуға болады. Әрине, мемлекет тарапынан жасалматқан көптеген реформаланған заңнамалар қарастырылған, қазіргі таңда сол саламен айналысатын өзіндік бір құрылым бар, қаржы полициясы дейміз, қаржы министрлігінің қоластындағы. Бұл сияқты құрылымдардың барлығы жұмыс дейді, бірақ кәдімгі қалық, кәсіпкер, өз жауап кершілігін түсініп, болашақта менің балашағам, болашағым, кәсібім, жемқорлық былайша айтқанда жайлаған мемлекетте дамымасын десе, өз үлесін қосқан дұрыс. Сонда біз орта шезеппен 5 жылдың көлемінде болайық, 10 жылдың көлемінде болайық, бұл дерттен құтылымыз арналық. Жалпы мемлекеттік жеке әріптестік дамуы мәселесі де осы бағдарламаға енгізілген, оны алдағы уақытта келесі бағдарламамызда талқылаймыз деп ойлаймын, өйткені бізге берілген уақыт осымен тәмамдалып қалыпты. 2014 жылдың қорытындысы бойынша Алматы халқының жан басына шаққанда тиесілі жалпы өңірлік өнім 29 мың ақш долларын құрапты. Бұл орталық және шығыс Европаның астаналары мен ірі қалаларының деңгейімен тең дәрежеде деген сөз. Алып шаһар тұрақсыз экономикалық жағдайға қарамастан бизнес бастамалары үшін келешегі мол инвестициялық алаң болып қала бермек. Алматы 2020 бағдарламасы жемісін беріп, қала көрсеткіштері артады деген сеніммен бағдарламаны аяқтады. Еске сала кетейін, бағдарламада қонақта болған Алматы қалалық кәсіпкерлер палатасының маркетолог маманы Мақсат Серәлі және Ретрейд Алматы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры Нұржан Әбілқайыров. Сіздерге уақыт бөліп келгендеріңізге көп-көп алғыс білдіремін. Ал құрметті көрермен, мен Әлия Базарбайқызы сіздермен қоштасамын. Теңгеміз тұрақты, еліміз қуатты болсын.